Қазақстандық medtech стартаптары әлемдік нарықты бағындыра бастады. Солардың бірі — Defect AI. Бұл жоба әлемдегі ең беделді Стэнфорд университетінің Start X бағдарламасына қабылданды. Қызығы сол, біздің жігіттер бұл деңгейге өту үшін төрт рет тапсырып, өтінімді барынша мінсіз етіп шыңдаған. Бұл жүйе не істейді? Ол медициналық құжаттарды санаулы секундта сканерлеп, олардың заңнамаға сәйкестігін тексеріп береді. Нәтижесінде дәрігерлердің қағазбастылыққа кететін уақыты 95%-ға қысқарады. Қысқаша айтқанда, ол медициналық жазбаларды талдап, қателіктерді анықтайды, жазбалардың клиникалық протоколдарға сәйкестігін тексеріп, сақтандыру талаптарын қадағалайды. Қазіргі таңда платформа 10 миллиондаған медициналық жазбаларды талдап үлгерген. Нәтижесінде құжат тексеру уақыты 6-8 сағаттан 5-10 минутқа дейін қысқарған, ал құжаттың қателіктері 6 есеге азайғаны анықталды. Қазір платформаны 30-дан астам клиника қолданады. Оның ішінде еліміздегі ірі медициналық клиника жүйелері де бар.